Информационная продукция для детей, достигших 14 лет. Негем көптеп мектеп салынбайды. Бірінші класқан 30 класс бар дейді. Ал, соны қараншы, 30 класс. Оне деген сұмдық. 30 класс оққан болды ма біздің кезімізде? Ондай нәрсе болған жоқ тұ? Сонда енді білмеймін, қай уақытта жақсы боламыз. Жоғары шағын аудандарда мектеп қажеттілігі бар қазіргі таңда. Бұл Ақтау қаласындағы 32-ші А микрорайондағы 29-ші мектеп. Жобалық қуатынан асып кетіп отыр. Бұл балаларды біздер қазір дарын мектебінен, облыстық мамандандырылған дарын мектебінің жанынан 22 кабинет ашып, 947 бала сонда оқып отыр. Қазіргі таңда 34-ші шағын ауданнан 900 орындық мектеп салынып жатыр. Келесі оқу жылында аламыз деп отырмыз. Және шығыс бірден 300 орындық мектептің жобалық сметалық құжаттамасы дайын. 17-ші шағын ауданнан жобалық сметалық құжат дайын. Және де 16-ші шағын ауданнан 1200 орындық мектепті байластыру бойынша жобалық сметалық құжаттар жасақталуда. 18-ші шағын ауданнан, 19-ші шағын ауданнан, 19-ші А шағын ауданнан, 31-ші А шағын ауданнан 1200 орындық мектептің жобалық сметалық құжаттамасы дайындалуда. Вот у меня была сейчас недавно проблема с садиком. Они никак не могут, например, разобраться по очереди, кто решает, это садик или акимат. Я ходила целые две недели, выбивала, хотя у нас очередь подошла. Ақтау қаласы бойынша мемлекеттік меншік түріне қарамастан балабақшаларға жолдау автоматты түрде енгізілді. Атана электрондық қолтаңбасы арқылы үйден де отырып интернеттен баласының кезегін қарай алады. Және кезегі келген жағдайда біздер білім бөлімінің маманы қолтаңба электрондық жаңа қолтаңбамен жолдап садиктерге жіберіліп отырады. Бұл садиктер ата-аналарға балабақша кезегі келгендігі туралы қоңырау шалып, оларға хабарлама беріп отырады. Немесе ата-ана өзінің электрондық цифрлық қолтаңбасы болса, ЕГОП жүйесіне кіре отырып, баласының жолдаманың келгендігін анықтап көре алады. Балдарға енді көбіне қосымша жеке меншік болып кетті. Сол мемлекеттік мектепте, мектептің ішінде ашылса екен деп. Соны ойлаймын, сол ең бастысы. Өзім балаларым оқып жүрген соң. Қазіргі барлық Ақтау қаласындағы мектептер 5 күндік сабақ кестесі бойынша оқып жатыр. Егер де баланың сабағында жетіспеушілік болатын болса, ата-ана мектеп директорына жолығады. Сол бойынша өзінің жаңағы үлгермей жатқан пәндері бойынша қосымша сабақтарды сенбі күні ала алады. Ақтау қалалық білім бөлімі әрқашанда тұрғындарды осы мектепке байланысты, баланың біліміне қатысты, баланың тәрбиесіне қатысты сұрақтар болатын болса, әрқашанда ашық. Жұмыс күндері біздер жаңағы кестеге қарап отырмай қабылдай береміз. Және де біздің әлеуметтік желіде парақшамыз бар, сайтымыз бар. Осы жаңағы кез келген уақытта хабарласуыңызға болады.